Және кездесу барысында орын алған қызықты ойын сәттеріне және соғылған шайбаларға қайталаулар ұсынылады қазір. Дәл осындай тамаша шабуылдардан кейін гол соғылған жоқ бірінші кезең барысында. Бірінші кезең барысында жалпы бір ғана шайба көрдік, екінші кезеңде де осы жағдай, тек қана үшінші кезең өте нәтижелі өтті бүгінгі ойында. Үшінші кезеңде бір емес 4-1-дей шайбаны қақпадан көрген едік. Дәл осындай қақпа маңында қарбалыстар және 98-ші нөмірлі Матвей Шелыхтың көзге түскен сәті. Осылай есеп ашылған еді ойында, құрметті достар. Горняк командасында есеп теңестіретін мүмкіндіктер болған еді, міне көрдіңіздер. Бірақ бұл мүмкіндіктердің барлығында босқа жіберді Андрей Шевченко шәкірттері бірінші және екінші кезеңде. Бірақ үшінші кезеңді өте тамаша өткізді рудныйлық команда. Дәл осылай есепті еселеген болатын оралдық ұжым Максим Булановтың көзге түскен сәті. 97-ші нөмірлі ойыншы сондай бір қақпа маңында қарбалыс сәтінде өте шапшаң және сенімді ойнаған болатын. Бірінші кезеңде, екінші кезеңде бірден өлесемен аяқталды. Дәл осылай үшінші кезеңде де есепті ашқан оралдық команда еді, нақтырақ айтсақ. Ильяс Ушаяхметов көзге түсті үшінші болып бұл ойында. Төртінші нөмірлі шабуылшының сенімді ойнаған сәтін, қазір шабуылда гол соққан сәтін көрсету керек режиссерлар. Дәл осындай рекошетпен есеп айырмашылығын қысқартқан болатын Горняк. Алыстан бағытталған соққыға таяқшасын қойып үлгерді оның командаласы. Дәл осылай есепті минималды дәрежеге дейін қысқарта алды Горняк. 3-2 болған көзге түскен 97-ші